Саламатсыздар ма, құрметті шешендік өнер курсының білім алушылары. Бүгінгі сабағымызда біздер оратор мен аудитория арасындағы байланыс мәселелеріне тоқталамыз. Сөйлеген сөзі көпшіліктің жүрегінен жол тауып, басты мақсатына жеткен оратор одан әрі қанаттана түседі екен. Одан кейінгі аудиторияларға шабыттанып барады екен. Ал басты мақсатына жете алмай, аудиториямен байланыс жасай алмаған жағдайда әрине шешеннің көңіл күйі оның жағдайы да ойдағыдай болмайды. Кез келген істе адам басты мақсатқа жетуге ұмтылуы керек. Осындай басты мақсатқа жеткен жағдайда алға деген ұмтылыс пайда болатындығы сөзсіз. Соныменен оратор мен аудитория арасындағы байланыстың төмендегідей түрлері бар екен. Біріншісі тура байланыс, екіншісі тура емес байланыс, үшіншісі ішкі қайта байланыс және төртіншісі сыртқы қайта байланыс деп аталады. Байланыстың тура қайта байланыс деп аталатын түріне қандай іс-әрекеттер жатады? Яғни, оратордың сөзі ойдағыдай болған жағдайда залдың әр түкпірінен риза болған, қолпаштаған сөздер шу естіледі. Қойылған сұрақтардан байқауға болады. Әбден риза болған кейбір тыңдармандар сол бойда пікірін айтып жеткізіп жатады. Жалпы сөз арқылы байланыс болған жағдайда бұл тура қайта байланыс деп аталады. Ал тура емес қайта байланыс кезеңінде аудитория тарапынан ешқандай сөз естілмейді. Тек қана тыңдармандардың қимыл қозғалысынан, жестикуляция арқылы көрсетуі мүмкін, әр түрлі ишара арқылы көрсетеді. Бұнда сөзбен байланыс жүрмейді. Яғни риза болмаған жағдайда еріксіз тыңдарман басын шайқайды, тіпті қолын ренжіген кезде, тіпті әбден ашынған кезде, оратордың сөйлеген сөзі көңілінен шықпаған кезеңде қолын бір сілтеуі де мүмкін. Яғни екінші байланыстың түрінде барлығы да қимыл қозғалыс арқылы көрінеді. Байланыстың үшінші түрі ішкі қайта байланыс деп аталады. Яғни оратор өзінің іс-әрекетін атқарып тұрған міндетін тыңдармандардың жалпы көңіл күйімен салыстырады. Тыңдармандардың сөйлеу барысында сұрақтарға жауап беріп, кері байланысқа шыққан кезеңде олардың айтқан ой-пікірі оратордың ішкі ойымен үйлеспеуі мүмкін. Оратор олардың пікіріне келіспеуі мүмкін. Не болған жағдайда басты мақсатқа жету үшін, егер ортақ бір мәмілеге келмеген жағдайда, оратор не болғанда да түбегейлі мәселені әбден түбіне жеткізіп шешіп, түсінбестік тумайтындай жағдайда әңгімені қорытындылап шешіп отырады екен. Мейлі тыңдарманның пікірі сіздің ойыңыздан шықпаған жағдайда да, егер ол пікірді сіз дұрыс емес деп санайтын болсаңыз, сіз дұрыстыққа жетелейтін жолды өзіңіздің одан әрі сұраққа жауап беру сөйлеу барысында көрсетуіңіз қажет екен. Ал сыртқы қайта байланыс кезеңінде аудиториямен толық әңгіме аяқталды, бүкіл жұртшылық тарады. Ал сыртқы осы қайта байланыс кезеңінде оратор барлық әңгіме деңгейін қорытынды шығарады. Аудиторияға келесі жолы барған уақытта қандай жағдайда өзін ұстауы қажет, қандай әңгіме жағымды, қандай сұрақтарға қалай жауап берген дұрыс. Яғни бұл соңынан барлығының нәтижесін шығара отырып, кейіннен дұрыс жолы көрсетілетін, жасалатын процесс бұл сыртқы қайта байланыс деп аталады. Оратор адам өзінің басты тақырыбы жөнінде кіріспе бөлімі, негізгі бөлімі, қорытынды бөлімі арқылы айтып болды. Ары қарай аудиториямен жаңағы байланысқа түсуі керек, кері байланыс болуы қажет. Өзіңізбен өзіңіз сөйлеп, үн-түнсіз аудиториядан шығып кетсеңіз, бұл да дұрыс болмайды. Енді сұрақтар қойылуы керек. Сұрақтардың өзі, яғни аудиторияның тарапынан ораторға қойылатын сұрақтар екі тарапты болады. Біріншісі түсіндіруді талап ететін сұрақтар, екіншісі толықтыруды талап ететін сұрақтар.
Яғни аудиториядағы адамдар бір мәселені жаңағы толықтай білгісі келеді. Түсінбегендіктен жаңағы кейде ойын толықтай сұрақты қою барысында да жеткізе алмауы мүмкін. Бұл арада сұраққа қойылатын сұраққа қатысты оратор қоса жетелеп өзі сұрақ қою арқылы тыңдарман нені сұрағысы келіп отыр? Осыны өзі жаңағы сұрақты толықтай тыңдарман айтып бере алатындай жағдайға жеткізу үшін өзі де қосымша аралас сұрақ қойып отырады. Ары қарай оратор осы сұрақтардың барлығына жауап беруі керек. Алдыңғы сабақтарда айтып кеткеніміздей, аудитория тарапынан қойылатын сұрақтарға оратор міндетті түрде өзінің жауабын беруі тиіс. Тіпті ол сұрақтың жауабын сіз білмеген жағдайда да бұл мәселеге қатысты алдағы уақыттарда мен міндетті түрде түйінді сөзді тағы да айтатын боламын. Бірақ осы арада мен мынандай жағдаяттарға назар аударғаныңызды сұраймын деген сақылды, яғни мүлдем жоқ білмеймін, оның жауабын кім білсін дейтін үзілді кесілді жауапты сіз бермеуіңіз қажет. Не болғанда да сұрақтарға жауап бересіз. Жауап бере отырып, кез келген мәселеге өзіңіздің көзқарасыңыз қандай, ол мәселе туралы сіз не ойлайсыз, яғни дұрыс шешімін жетелеуге жауап сізде болуы қажет екен. Оратор өзін аудитория алдында қалай ұстауы керек? Бір келеңсіз нәрсе айтылған жағдайда сіз мысалға көңіліңіз пәс тартып тұратын болса, эмоцияңызды қоса көрсетіп, осындай жағдаятта табиғи қалыпта ұстауға тырыссаңыз, мақсатыңызға бірден бір жетелей түсетін қадамдар жасалды деген сөз. Сөйлеуге байланысты, ел алдына шығып әңгіме айтуға байланысты мынандай бір мысалды ортаға салсам деймін. Мынандай сауал қойылған екен Шерхан Мұртазаның бір кітабында. Ақымақ адам қай уақытта ақылды болып көрінеді дейді. Қай уақытта, қандай уақытта ақылды болып көрінеміз барлығымыз бірдей? Ол адам үндемеген уақытта дейді. Яғни адам үндемей тұрған жағдайда кімнің кім екендігін, мінез құлқының қандай екендігін, жан дүниесінің қандай екендігін біз бірден байқай алмаймыз. Ол бізге үндемеген қалыпта жұмбақ, жабық адам болып көрінеді. Ал сол үндемеген адам сөйлей бастаған уақытта оның кім екендігі бізге біртіндеп таныла түседі екен. Осы орайда белгілі ақын Мағжан Жұмабаевтың мына бір пікірін келтіре кетсек, тіл жанның жайын жарыққа шығарады дейді. Яғни өзіміздің сөйлеу тіліміз арқылы біз өзіміздің болмысымызды, адамдық табиғатымызды елге көрсете аламыз екен. Ал Мағжан ақынның айтуы бойынша жанның, яғни ішкі жан дүниеміздің сыртқа шығатын екі жолы бар дейді. Біреуі сөйлеу арқылы, біреуі мимика арқылы дейді. Яғни біз осы сабақ басталғаннан жестикуляция, қимыл қозғалыс, бет әлпеттегі мимика арқылы көрсетілетін барлық процестер біздің сөйлеуімізді, әңгімемізді неғұрлым жұртқа жақындата түседі деп айтып жатырмыз ғой. Сонда мимика арқылы біз ішкі жан дүниеміздегі шығатын сөзді қосымша қимыл арқылы одан әрі тереңірек түсіндіре түсеміз. Жаңағыдай жүрегіммен сізге бар шынымды айтып тұрмын десек, біз мысалға қолымызды жүрегімізге тақаймыз, иілеміз. Не болған уақытта да мимика арқылы қуанышымызды, таңданғанымызды, қайғырғанымызды, табынғанымызды барлығын бет әлпет арқылы да қосымша түсіндіруге болады. Егер сіз мысалға қанша жерден сөзге шешен, шебер сөйлейтін адамсыз, бірақ ешқандай эмоциялық реңсіз, эмоциясыз сіз ел алдына шығып сөйлейтін болсаңыз,
ol kurgak söz sıyaktı olup körünet. Söylüw arkalı janıñız ben auditoriyanın içine enip kete alasız. Al ım işarat köbinese ol içki jan dünyemizdi tolıktay körsete almaydı. Mısalğa bir awız sözben osını siz bilesiz be dese, jok deyip basını izeti boldı. Nemese ya kelistim deyip. Üyde biru bar ma dese, jok deyip. Басты бір жаңа езеп, я жоқ дегенді ғана келтіруіміз мүмкін ыммен. Бұл мағжанның айтқанындай, ым жаңағы ойды сыртқа түгелдей шығарып көрсете алмайды. Ал мимикалық көз жаңағы қиым, жаңа мимикалық әрекет жанның түгелдей сыртқа шығаруына көмекке беретін бірден бір қадам деп айтады. Бұл пікірмен біз де келісеміз. Осы ораторға қажетті жаңағы айтып отырған жестикуляциялық қимыл қозғалыс, әртүрлі мимика, осылардың барлығының қажетті құралдар екендігін әуел баста грек ойшылы Цицеронның өзі де айтып кеткен екен. Яғни, сөйлеу барысында сіздің әңгімеңіз көпшіліктің жүрегіне жата қалатындай болсын десеңіз, қажетті қимыл қозғалысты қоса жасап отырған жағдайда және ол табиғи жағдайда шыққан кезеңде сіз мақсатыңызға жетесіз дейді. Және Цицеронның айтуы бойынша ойды, пікірді сыртқа шығару үшін қимыл қозғалыс тұспалмен білдіріп отырсаңыз, ол өзінің жаңағы тартымдылығын одан әрі арттыра түседі дейді. Және Цицеронның тағы да бір айтқаны, барлық жаңа барша қуаттың негізгі ұясы ол көз дейді. Орындаушы іс-әрекеттің қозғаушы күші оның жан дүниесі болатын болса, жанның бейнесі бет, оның ішінде ерекшесі көз дейді. Яғни, көз адамның айнасы деп бекерге айтылмаған ғой. Барлық әңгімені айту барысында сіз өзіңіз аудиторияға беріліп тұрып әңгіме айттыңыз, өзіңіздің көзіңіз жайнап тұр. Сіз қандай эмоцияда, көп жағдайда сіз көзіңіз арқылы, көз жанарыңыз, қарасыңыз арқылы көрсетесіз. Осы әртүрлі көзқарас, ол өмірлік көзқарас емес, бұл арада айтылып отырған. Қарас, көздің қарасы, қалай қарадыңыз, тесіліп қарадыңыз ба, сылбыр қарадыңыз ба, отты көзбен қарадыңыз ба, осы арқылы бір жағынан адамның мінез құлқының қандай екендігін. Немесе, сол қарас арқылы тап, сол тыңдарман адам тап сол сәтте қандай көңіл күйде тұрғандығын аңғаруға, байқауға болады екен. Тыңдарманның қандай көңіл күйде отырғандығын жаңағы бет әлпеті, оның көз арқылы да, көз жанары арқылы да байқап отырамыз, иә? Аудиторияның арасындағы адамдардың сөйлеу барысында көзіне қарап отырып, сіздің сөзіңіз қалай әсер етіп жатыр. Осы көзқарас, қарасқа қарау арқылы сіздің келесі қадамыңыз қандай болу керек? Осы нәрселерді шешіп отыруға болады. Бір жіті қадалған, найзағай сықылды шаншылып тұрып қараған қарас адамның қаны қозып тұр деген сөз. Осы секілді ашулан тұрған адамның көзі кәдімгі жалтылдап, ойнақшып, сізге төніп түсердей болып қарайтын болса, бұл арада сіздің әңгімеңіз мүлдем ойдан шығып жатқан жоқ. Сіз аудиторияның ішкі жанына, жарасына ұсеуіп отырғандай жағдайда сөйлеп тұрғаныңызды біліп, келесі қадамды өзгертуіңіз қажет. Не болмаса, жаңағы бір адамның кәдімгі жанып көзі, бұл арада әдемі жанып тұрған, жалтылдаған әдемі көзқарас емес, кәдімгі жалт-жұлт еткен ашуды көрсететін қарастардың да болуы мүмкін. Не болмаса, кейбір адам тікес қарап сіздің сөзіңізді тыңдамайды. Көзі кәдімгі қыдыртып қарап, көз жанары жасып қарайтын болса, ол адам қажып отыр. Ол сіздің сөзіңізді тыңдауға мүлдем ықыласы жоқ. Бірақ ондай жағдайда сіз әрі қарай ол адаммен жеке өзімен тағы да сөйлесіп, сіз өзіңіздің сөзіңіз арқылы біреудің жан жарасын емдеп жазуыңыз мүмкін. Бір ауыз сөз арқылы біреуді ажалға итеруге де болады. Бір ауыз сөз арқылы адамға көл көсір шексіз қуаныш сыйлауға да болады. Бір ауыз сөз арқылы
адамды адам қалпына келтіруге болады. Сондықтан сөздің магиясы, сөздің сиқыры өте керемет. Бүгінгі сабағымызда тағы да бір тоқтала кететін мәселе бұл жестикуляцияға қатысты, иә, қимыл қозғалысы, қолдың қозғалысы. Бұл да ораторға қажет құралдар. Мысалға, ырғақты қимыл болады. Яғни, дауыстың құбылуын, сөз арасындағы кідірістерді, кідірісті қоя білу қажет. Сөздердің дыбысталуын, интонацияны ырғақты қимыл бұл айқындай түседі екен. Енді эмоциялық жестер болады, иә? Ол мысалға жоқ, дұрыс емес. Я, келісемін, өте рас, дұрыс айтасыз. Сіздің қолыңыз да қимылдайды, мимикаңыз да көрінеді. Яғни сезімге байланысты ондайтын қимыл қозғалыстар. Сілтеу есімдігіне қатысты жаңағы сөз сөйлейтін болсаңыз, сілтеу есімдігін қатыстыра отырып, мен айтасыз ба? Жоқ, сіз өзіңіз ғой дейтін болсаңыз, бұл арада да жаңағы қимыл қозғалыс жасалады екен. Сонымен қатар адамдар сөйлеу барысында ойларын толыққанды жеткізе алмай, мысалға су бетін толқын қуалады дейтін кезеңде толқын қуалады, не болмаса әдемі әуен естілді дейтін сияқты әр түрлі адамның болмысын, кейбір заттардың жағы сырын, жаңағы кейбір табиғи құбылыстарды түсіндіру барысында адам әр түрлі тағда қол қимылы, саусақ қимылы арқылы көрсетуі мүмкін. Бұл да заңды құбылыс. Құрметті шешендік өнер курсының білім алушылары, біздер осы міне бірнеше сағат қатарынан аудитория алдына шыққан оратордың дайындығы қалай болады, әңгімені қалай жүргізеді, қалай шешен боламыз, қалай көпшіліктің арасында өзіміздің сөйлеу арқылы үстемдігімізді таныта аламыз. Осы мәселеге қатысты сөз қозғап келеміз ғой. Енді осы арада мынандай шығармашылық жұмыстарды, мынандай тапсырмаларды, жаттығуларды орындау арқылы сөйлеу шеберлігімізді арттыра аламыз. Ол қандай жаттығулар? Осыған қатысты қосымша айтып өткім келеді. Мысалға, әр түрлі сөз мағынасына түсінік беріңіз. Қажет болса жазыңыз. Мысалға, мына ұғымға ауыр келетін кейбір сөздердің мағынасын сіз түсіндіре алмауыңыз мүмкін. Соның жауабын табыңыз, оны өзіңізге жазып қойыңыз, жадыңызға сақтаңыз және оны сөйлеу барысында қолданыңыз. Сондай-ақ міндетті түрде эмоциялық көңіл-күй суреттемелерін қағазға жазып түсіріп, және ол суреттемелерді келесі кезеңдерде үнемі ауызша айтып сөйлеуге дағдылансаңыз, бұл да сөйлеу шеберлігіңізді, сөздік қорыңызды арттыра түседі. Одан кейін жақсы бір әдіс бұл өзге тілден алынған мәтіндерді өзіңіздің сөйлейтін тіліңізге, ана тіліңізге, қазақ тіліне аударып көріңіз. Өйткені мәтінді, мәселен, орыс тілінен бір жақсы әңгімені оқыдыңыз, жалпы әңгіменің барысын сіз түсініп отырсыз, тіпті сіздің ойлауыңыздың өзі орысша болуы мүмкін. Сол нәрсенің барлығын кәдуілгі қағазға аударма жасап жазыңыз. Аударма жазу барысында сіз мысалға ыждағатпен ойланып, асықпай сол мәтінді аудару барысында жаңа қандай сөзбен тәржімаласам, осы сөздің мағынасын дәл жеткізе түседі. Яғни сіз ойлау арқылы өзіңіздің сөздік қорыңызды дамытасыз. Бұл да бір жақсы тамаша тәсіл. Монолог немесе түрлі тақырыпта өзге адамдармен бірлесе отырып диалог құрыңыз. Тіпті кез келген өмірлік тақырыптарға қатысты диалог құруға тырысыңыз. Бұл да сіздің тіл байлығыңызды арттыра түсетін жақсы бір әдіс екен. Одан кейін табиғи құбылыстарды суреттеп жазыңыз және айтыңыз. Себебі, мысалға, әппақ тамаша қар жауды. Қар жауған күні көпшілік адам балаша қуанады.
жаздың жеткен не де жаңбырдың да жағымды сылдыр тырс-тырс еткен дыбысына да теңіздің толқынын естіген уақытта да қуанамыз. Осы табиғи құбылыстарды суреттеп көрсетіңіз және оны жазып қана қоймай міндетті түрде ауызша айтыңыз. Немесе кез келген бір заттарға сипаттама беріңіз. Әдемі бір керемет биік тауды көрдіңіз, үйдегі бір кез келген затты көрдіңіз. Сол затты көзіңізбен көріп сипаттамасын жазыңыз. Немесе өзіңіз араласатын адамдардың портретін жасауға тырысыңыз. Оның бет әлпеті қандай, жүріс тұрысы қандай, сөйлеуі қандай, әдеби мінезін жасауға тырысыңыз. Бұл да шешендікті арттыратын жақсы тәсілдемелердің бірі. Не болмаса жаңағы түрлі ситуациялық сұрақтарға жауап беріп, өзіңіздің ой-пікіріңізді, өзіңіздің көзқарасыңызды танытыңыз. Не болмаса аудитория арасында көпшілік бір ой-талқы, пікір-таласқа түскен жағдайда сізде қосыла жауап беріп отыруға тырысыңыз. Мына осы тәсілдемелердің барлығы сіздің оратор ретінде қалыптасуыңызға міндетті түрде көмекке келетін жаттығулар, тапсырмалар болып есептеледі екен. Өзімнің әңгіме барысында мен қайта-қайта әуелі жазыңыз, сосын және ауызша айтыңыз деп айтып жатырмын. Бұның мәнісі неде? Яғни адам ойын сыртқа екі түрлі жолмен шығара алады. Біріншісі ол әрине сөйлеу арқылы, және бір тағы да бір бірінші жолы ол жазу арқылы. Жазу барысында біз жаңағы көбінесе ауызша сөйлеу барысында адамдар жіберетін қателіктер қандай? Бір айтқан ойды, бір айтқан тіркесті қайта-қайта қайталайды. Ал жазу барысында да сіз белгілі бір тақырып жөнінде ой толғау, эссе, жаңа немесе мен айтып кеткен тапсырмаларды сіз қағазға төгіп жазатын болсаңыз, өзіңіздің жазған жұмысыңызды бір айдан кейін, бір жылдан кейін оқып қарайтын болсаңыз, өзіңіздің қатеңізге өзіңіздің көзіңіз жетеді. Бір сөйлемнің ішінде бір сөзді адам кейде 3 реттен 5 ретке дейін қайталап жазатын қателіктерді жіберетіндігін біз тәжірибе барысында көріп жүрміз. Сондықтан көп жазған адам өзінің ауызекі сөйлеу барысында да сөйлеу шеберлігінің жоғары деңгейіне жете алады. Құрметті білім алушылар, міне біздер бүгін практикалық жұмыстармен байланыстыра отырып, аудитория мен оратордың арасындағы байланыс мәселелеріне тоқталып өттік. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Келесі де кездескенше, сау саламатта болыңыздар.